Оразбаева Балқия. Ардақты да аяулы анамыздың, немерелерінің сүйікті әжесінің өмірден озғанына 100 күн толды. Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, нағашы жиен, жора жолдастар, көршілер, әріптестер, анамыздың көзін көрген барша жамағат. Сіздерді аяулы анамыз Оразбаева Балқияның рухына бағышталған 100 күндік асына шақырамыз. Қонақ асы 26 қаңтар 2024 жылы сағат 17:00-де. 100 күндік асы 27 қаңтар 2024 жылы сағат 12:00-де беріледі. Өтетін орны Қазалы ауданы, Ақтан Батыр ауылы, Амангелді Иман.